Сәлеметсіздер ме? Мен әлеуметтік педагогикалық пәндер кафедрасының оқытушысы Жауен Айсұлубақ Зиратқызы. Сіздердің назарларыңызға этнопедагогика пәнінен видеодарысты ұсынғалы отырмын. Сонымен біздің бірінші тақырып ол этнопедагогиканың әдістамалық негіздері. Жоспарымыз бірінші этнопедагогика тарихына және халықтық педагогика қысқаша шолу, этнопедагогиканың объекті және пәні, этнопедагогиканың принциптері, міндеттері, қызметтері. Этнопедагогиканың негізгі түсініктері этностық тәрбие, этностық оқыту, ол этнос. Педагогикалық ғылымдар жүйесіндегі этнопедагогиканың орны. Этнопедагогиканың философия, этнопсихология, этнография, этнософия ғылымдармен өзара байланысы, этнопедагогиканың философиялық мәдениеттану, психологиялық, этногеографиялық негіздері. Қазақстан Республикасының ұлттық саясат жөніндегі құжаттары. Егеменді мемлекет жағдайындағы этномәдениеттік дәстүрлердің қазіргі жағдайы. Дәрістің негізгі мақсаты ғасырлар бойы сұрыптала жинақталып, жүйеге түскен ұлттық дәстүр, салт-сана, әдет-ғұрып, яғни халықтың жан дүниесі, өзіндік мінез-құлқы, іс-әрекетінің терең мәнін түсіну. Этнопедагогика пәні дегеніміз бұл белгілі бір халықтың, тайпаның өзіне тән ерекшелігі бар дүниетанымдық, тәрбиелік, мәдениет мұрасы. Этнопедагогика ғылымы екі саладан тұрады. Ол халықтың ауыз әдебиеті мен салт-дәстүрінен құралған ауыз әдебиеті және ұлттық тәлім-тәрбиенің жазу мәдениетіндегі көрінісі. Ғылымда жеке бір халықтың тайпаның этностық ерекшеліктерін айқындайтын ғылыми салаларына этнос түбірі қолданылады. Этнос, этнопедагогика пәні, этнография, этнопсихология сияқты пәндермен сабақтасып дамиды. Қазақ этнопедагогикасының негізгі саласы халық педагогикасындағы көрнекті ұғым әдеп. Әдеп ол этика ғылымының этика деп аталатын үлкен саласының ұлттық мәдениетіне тән қисынды баламасы. Әдеп, яғни жеке ғылым саласы ретінде әлемнің бірінші және де екінші ұстаздары Аристотель мен Әл-Фарабидің еңбектерінде әр қырынан баяндалып, көркемдік мәнді білдіретін ұлағатты сөз ретінде әдептілік пен имандылық, мейірімділікті білдіретін іс-әрекеттердің, ізгі мінез-құлықтардың көркем көріністерінен түйсіндіретін ұғымдардың атауы болып табылады. Эстетиканың өмірлік тұрмыстық адами қарым-қатынастық саладағы алтын өзегі әдеп. Әдеп сөзінің мәні қазақ тілінде ұлттық қолданыста халқымыздың мәдени мұрасын ұғындырады. Әдеп ұлттық педагогиканың, яғни қазақтың этнопедагогикасының алтын арқауы, тәлімдік кредесі. Қазақ этнопедагогикасының қайнар бұлағы біздің заманымызға дейінгі дәуірден бастау алады. Адам баласы бастан-ақ өз ұрпағын өмірге, еңбекке икемдеп, тәрбиелеп келгені көпке аян. Бүгінгі қалыптасқан белгілі ғылыми теориялық заңдары бар, педагогика ғылымы өмірге келгенше де адамзат тәрбиесімен айналысып бақты. Оның қағазға жазылып түспеген, бірақ халық жадында мәңгі сақталып, ұрпақтан ұрпаққа ғасырлар бойы ауызша ақыл, өсиет, өнеге, қағида болып тарап келген білім, білік, тәрбие беру тағылымдары бар. Ол халықтық педагогика деп аталынады. Халықтық педагогика салт-дәстүр, жол-жора, ырымдар, тағам дайындау, қонақ күту рәсімдері мен ауыз әдебиет үлгілері, ұлттық ою-өрнек, өнер түрлері, спорт ойындары арқылы отбасылық тәрбиеден басталып, ауыл-аймақ, ел-жұрт, ру-тайпа, қала, яғни бүкіл халықтың қарым-қатынастан берік орын алған тәлім-тәрбиенің түрі, адам мінезін, іс-әрекетін қалыптастырудың белгілі нормасы болып табылады. Олай болса, халық педагогикасы қоғам дамуының алғашқы қауымдық қоғамынан бастап, белгілі сатыларынан өтіп, ғылым педагогикалық дәрежеге жеткенше, ұрпақ тәрбиесінің бастау болағы, педагогиканың құралы болып, тәрбие жүйесінің қызметін атқарып келгенін байқаймыз. Яғни осыдан келіп, ғылыми педагогика мен халықтық педагогиканың тәрбие тәсілдеріндегі сабақтастығы, принциптік идеялық үндестігі туындайды. Бүгінгі әлемдік аренаға жеткен ғылыми педагогика халықтық педагогикадан бастау алып, ол ғылыми теориялар мен қағидалар тұрғысынан жан-жақты зерттеп, қарастырып, өз қажетіне жаратып отыр. Осы қажеттіліктен келіп, халықтың эмпирикалық тәжірибесіне негізделген ұрпақ тәрбиелеу тағылымдары халықтық педагогиканы ой елегінен өткізіп, зерттеп, тәрбие мен оқу ісінің өзекті құралы етудің жолдарын және оның шығу, даму кезеңдерінің өзіндік ерекшеліктерін және оның шығу кезеңдерін басқа ғылымдармен байланысын зерттейтін педагогиканың ғылыми бір саласы этнопедагогикада пайда болды.
Екінші жоспар бойынша, академик Волковтың пікірінше, халықтық педагогиканың ерекшелігі оның адам баласының дүниеге келген күннен бастап бірге жасасып келуінде. Адамдардың қоғамды құруда, қоршаған ортаны, яғни табиғатты өзіне икемде бегеруінде. Еңбек тәрбиесінің алғашқы адамдар өмірінде басты рөл атқаратыны, тәрбиенің басқа түрлерінің кейін туғандығы. Халықтық тәрбие жөніндегі қағидалары өмірлік тәжірибеге негізделген эмпирикалық білім болып келуі. Оның ұлттар мен ұлыстардың жазу мәдениеті шықпай тұрған кезінде пайда болып, халық арасында ауызша тарауы. Сондықтан да оны шығарушы авторларының аты жөні халық жадында сақталмай, бүкіл халықтық мұраға айналып кетуі, халықтың ұрпақ тәрбиелеудегі озық тәжірибелері мен ой түйіндері сол халықтың ой тілегімен, арманымен ұштасып келгендіктен, озық үлгілерінің мәңгі сақталып, ал тозығының біртіндеп тәрбие жүйесіне шығып қалуы, халық педагогикасы өнерге, еңбекке негізделгендіктен үнемі жетілдіру, ұшталу үстінде болу. Сондай-ақ, халық педагогикасының ғылыми жүйеге теорияларға құрылмай, жеке бастық тәрбиенің озық үлгілеріне және оның нәтижесіне құрылуы. Тәрбие тәжірибесінің ғасырлар бойы жалғасып келуі, алғашқы тәрбие түрлерінің қоғамда бөлінбей тұтас түрінде берілуі. Мысалы, қол, би, музыка өнерлерінде ой еңбегі мен дене еңбегі ақыл ой тәрбиесі мен еңбек тәрбиесінің бірге ұштасып келуінде, деп саралай көрсетіп келеді. Кетеді. Халық педагогикасы ру, тайпа, ұлттар мен ұлыстардың ұрпақты тәрбиелеу тәжірибесіне негізделіп, халықтың тәрбие құралдары, яғни салт дәстүрі, ол бізде әдет ғұрып, ойын түрлері, ауыз әдебиет үлгілері арқылы жүзеге асырылға құрылса, ал этнопедагогика теориялық ойларға, ғылымға негізделеді. Ол халықтың этнографиялық салт дәстүрін, тұрмыс тіршілігін педагогикалық логикалық ғылыми жүйе тұрғысынан зерттеп қарастырады. Яғни, халық педагогикасы ғылымға шикі материалы даярлаушы мәліметтер көзі болып табылса, сөйтіп педагогика ғылымына қызметтетушінің ролін атқарса, ал этнопедагогика халықтың бала тәрбиелеу тәжірибесін, педагогикалық мәдениетін зерттеп, оның прогрессивтік үлгілерін бүгінгі оқу тәрбиесіне жаратудың жолдарын ғылыми тұрғыдан қарастырады. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Енді біздің екінші дәрісіміз этнопедагогикалық ойлардың тарихы туралы айтып кетсек. Яғни, этнопедагогика пәні ерте кезден бастау алған пән болып табылады. Қазақтың жазу мәдениеті арқылы белгілі болған ол ұлттық педагогикалық ойлардың тарихы ертедегі тастағы жазулардан бізге белгілі, күлтегін, білге қаған, тоныкөк тағы да басқа жазулардан бастау алады. Одан кейінгі қол жазба баспа арқылы бізге жетіп, оқу жазу үрдісімен этнопедагогиканың арқауы болған тәлімдік ойлар тарихы өзектестігімен ұлттық педагогиканың, яғни этнопедагогиканың дамып, ғылым болып қалыптасқанын бізге көрсетеді. Қазақстандағы этнопедагогикалық ойлардың даму тарихы қазақтың жазу мәдениеті негіздерімен байланысты, яғни ол бізде руна жазуы, араб, латын, кириллица жазулары. Ұлттық, яғни этностық тәлім-тәрбие негіздері ежелгі тас жазуынан біз көре аламыз. Араб шығыс мәдениетінің қазақ даласына тарауы ол орта ғасыр ғұламалары мен ойшылдарының тәлімгерлік ой-пікірлері. 9-10 ғасырларда ұлы түрік қағанаты бірнеше мемлекеттерге, яғни Қарлық, Түркеш, Қарахан, Қыпшақ, Ұйғыр, Хазар, Қимақ тағы да басқа мемлекеттерге бөлініп, араб халифаты империясының Орта Азия мен Қазақстан территорияларына үстемдік жүргізулеріне әкеліп соқты. Арабтар ислам дінін уағыздаумен бірге ғылым мен білім де әкелді. Нәтижесінде түркі халықтарының ұлы ғалымдары, яғни Әл-Фараби, Фирдаус, Авиценна, Бируни, Низами, Науаи, Қашғари, Яссауи, Баласағұн және де тағы да басқа араб тілі мен мәдениетін ғалымдар меңгерді. Оның үлкен прогрессивтік маңызы болды. Көптеген шаһарларда діни медреселер ашылды, ғылым мен білім деңгейі артты. Медреселер діни ілімдермен ғана шектеліп қана қоймай, арифметика, медицина, философия, дінтану, астрология сияқты әлемдік маңызы зор дәрісінама беруді басты мақсат етіп алды. Бұл жерде қазақ топырағындағы Отырар қаласында дүниеге келген шығыстың екінші Аристотель атанған ғұлама ғалым Әбу Насыр әл-Фарабидің еңбегіне ерекше тоқталып кетуге тура келеді. Бірнеше ұлттың тілін білген, ғылым білім іздеп бар өмірін сол жолға сарп етіп артында қыруар еңбек жазып қалдырған әл-Фараби бабамыздың тәлімдік ұстаздық еңбегі ұшан теңіз деп айтсақ қателеспейміз. Оның сан салалы трактаттарында мемлекет қайраткерлерінің
нақыл сөздері, азаматтық саясат, бақытқа жету жолында, риторика, шешендік өнер негіздері, қайырлы қала тұрғындарының көзқарастары туралы трактаттар, тағы да басқа педагогикалық, психологиялық, философиялық, дидактикалық және әдіснамалық ой-пікірлері баяндалған. Бұл еңбектерінде оқыту әдістерінің ұғынықты, дәйекті, жүйелі, көрнекті болуына, сондай-ақ дағды, әдет, қабілет, икем, мінез, бақыт, тағы да басқа тәлім-тәрбиелік ұғымдарға түсінік береді. Көз жеткізу, иландыру, мойынсындыру тәрізді әдіс-тәсілдерге талдау жасайды. Мәдени тарихымыздан ерекше орын алатын Диуани Хикмет атты кітап 70 жыл бойы дүние мистикалық еңбекте бір жақты бағаланып, беті ашылмай келген, ал шындығында өзінің ақыл парасат өсиеттілігімен бүкіл шығыс елдерінің ғылымдарын таңдандырған. 11-ші ғасырда өмір сүрген әрі ақын, әрі ғалым, философ, тарихшы Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың ғылыми еңбегінде бүгінде ыстық ілтипатпен ауызға аламыз. Яссауидің еңбектерін белгілі шығыстанушылар Массон, Бартольд сияқты тағы да басқа бұдан да ғалымдар бұдан әлденеше жыл бұрын зерттеп өз пікірлерін ортаға салып келсе, бұл бағытта оның туған топырағы Қазақстанда арнайы зерттеу еңбектерінің шықпауы өкінішті. Яссауи еңбектеріне баса айтылатын адамды тура жолға бастаушы жаратушы күшке табыну, оның хақтығына тағзым ете отырып, қиянатсыз, бейкүнә адал жандарды тәрбиелеу жайлы тұжырымдар ғылыми зерттей түсуді қажет етеді. Бұл жерде Яссауидің софылық еңбектері өзінен кейінгі ақын жазушылардың дүниетану көзқарастарына, қала берді жазба әдебиеттеріміздің шырқау биік атанған Абайға да азды көпті әсерін тигізгенін айта кету қажет. Яссауи айтқандай, Абай да Құдай хақ, иман парыз дей отырып, жақсылық жамандықты жаратқан Құдай, бірақ қылдырған Құдай емес. Ауруды жаратқан Құдай, ауыртқан Құдай емес. Байлықты кедейлікті жаратқан Құдай, бай қылған кедей қылған Құдай емес. Құдайдан қорықтық пендеден ұял, балаң бала болсын десең, оқыт, иман, обал, сауап бар жерде әділет бар. Хақтың жолы осы деп, халықты имандылыққа, мейірімділікке, әділеттілікке, оқу ағарту ісіне үндеген. 11-12 ғасырларда қазақ жерінде түркі тілінде жазылған этикалық педагогикалық трактаттардың таралуы. Жүсіп Баласағұниннің Құтты білік атты еңбегі сол кезде түркі тілдес халықтардың тақырыптарында алғаш жазылған ескерткіш еді. Мұнда адамға білімнің қажеттігі, оның тірліктегі мәні, бақыт туралы, адамның іс-әрекетінің оң мен терісі, тілден келетін пайда мен зиян, ел билеуші әкімдерге қажетті асыл қасиеттер, әртекті жұртшылдық өкілдерінің тілін таба білуі тағы да басқа хақындағы ой толғамдар, сондай-ақ отбасы мен неке, ұл мен қыздың өнегелі тәрбиесі, бала мен ата-ананың қарым-қатынасының байланысы сияқты мәселелер жан-жақты сөз болған. Орта ғасырдан бізге жеткен тағы бір жазба ескерткіш. Ол түркі тілдерінің сөздігі, яғни халықтың сөз қолданыс үлгілерінің топтамасы іспетті Махмұт Қашғаридің Диуани лұғат ат-түрік атты еңбегі болды. Бұл сөздікте этнопедагогикалық және де моральдық психологиялық мазмұндағы қызықты топшылаулар аз емес. Осы өңірден шыққан екінші бір ойшыл Ахмет Игінеки. Ақиқат сыятты шығармасында ілім білімді, егер өсінің халық үшін пайдасы, оның көзқарасының бұқарашылық сипаты, гуманистік ой-пікірлер айқын сипатталады. Ол сол замандағы адамдардың бойындағы ұнамды, ұнамсыз, моральдік, этикалық қасиеттерін атап қана қоймай, сонымен бірге бір сыпыра пайдалы кеңестерін де ұсынды. Мысалы, егер билікке қолың жетсе мақтанба, асып таспа, бастық болсаң жайсаң бол, кәріге де жасқа да құрмет көрсет, айтар лебізіңді алдымен ойланып ал, тағы да басқа ұлағатты өсиетнамаларын айтады. Тілді тыю, әдептілік пен тәртіптіліктің шарты, әдептің басы аузын бағу, білімді не айтады тыңдап көріңіз. Өшіктірме жанды білгін бұл тіл, жараласа жазылмас, бітер оқ жарас. Қазақтың жазу мәдениетінде Қорқыт атаның тәрбиелік мәні зор, жырлары мен мақал-мәтелдері әлемнің екінші ұстазы атанған әл-Фарабидің еңбектерінде әр қырынан баяндалады. Көркемдік мәнді білдіретін ұлағатты сөз ретінде әдептілік пен имандылық, мейірімділікті білдіретін іс-әрекеттердің, ізгі мінез құлықтардың көркем көріністерінде ұлттық мәдениет пен ғылым, білім, поэзия, музыка жөніндегі тұжырымдары Ахмет Яссауидің діни тәрбиесінің мәні туралы ойлары. Жүсіп Баласағұнидің кемелді ел болу жолдарын көрсету, Мұхаммед Хайдар Дулатидің ұлы тәлімгерлік ойлары, Абайдың өсиеттері, Ыбырайдың педагогикалық ойлары, Шоқанның ел мәдениетін арттыру үшін істеген іс-әрекеттері, Ахмет Байтұрсыновтың ұлттық білім беру жүйесі, Мағжан Жұмабаевтың қазақ педагогикасын
сөз қылу. Жүсіпбек Аймауытовтың қазақ психологиясы ғылымын зерттей бастауы. Кейінгі ғылымдардың қазақ этнопедагогикасын ғылым ретінде қалыптастырып, пән ретінде оқытуға сыну, ұлттық педагогиканың, халық педагогикасының, педагогикалық ойлардың, яғни қазақ этнопедагогикасының дамып қалыптасуының жолдарын көрсетеді. Осымен біздің екінші дәрісіміз аяқталды. Келесі біздің үшінші дәрісіміз ол Шухан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбайұлының халық педагогикасын зерттеуі туралы. Яғни қазақтың аса көрнекті ағартушы педагогы Ыбырай Алтынсарин 1841-1889 жылдары Қостанай өңіріне белгілі атақты Балқожа бидің отбасында тәрбиеленді. 9 жасында Орынбор қаласындағы қазақ балаларына арналған 7 жылдық мектепке оқуға түсіп, сондағы шекара комиссиясына қызмет істеген белгілі шығыс зерттеушісі Григорьевтен сабақ алған. Оның үйінде жиі болып кітапханасынан дүниежүз әдебиет классиктері Шекспир, Гёте, Байрон, Пушкин, Гоголь, Лермонтов, Фирдауси, Низами, Науаи сияқты шығармалар, тағы да басқа ғалымдардың шығармаларынан білім алады. Мектепті үздік бітірген ол 1857-59 жылдары өз атасының 1860 жылды Орынбор қаласында басқарма тілмаш болып жұмыс атқарған. Ыбырай Алтынсарин қазақ тілінде кітаптар жазып, оларды халық арасына таратуды көздеді. Оның оқу ағарту ісіндегі тағы бір ерен еңбегі қазақ жастарына кәсіптік мамандық беру мәселесін қолға алуында еді. Сонымен қатар қазақ қыздарын оқытып тәрбиеленуіне жол ашып, ырғызды қазақ қыздарына арнап интернаты бар мектеп аштырады. Оқу тәрбие процесін ұйымдастыруда ол дүниежүзі педагогика классиктер Каменский, Руссо, Ушинский, Толстой тағы да басқа гуманистік идеяларын басшылыққа алды. Оларды қазақ даласына мектеп өміріне енгізген тұңғыш педагог болды. Оның педагогикалық көзқарастарынан да бүкіл әлемдік тәлім тәрбиесінің алтын діңгегі гуманистік көзқарас, яғни шәкіртке жылы жүректі болу, мұғалім мен оқушы арасындағы ынтымақтастық принциптерінің көрініс тапқанын байқаймыз. Ыбырай Алтынсарин өз халқының жарқын келешегі үшін саналы өмірін сарп еткен, халқына қызмет етуден артық ісі жоқ деп түйген. Туған халқын ел жұртын шексіз сүйген нағыз отаншыл азамат еді. Сондықтан да оның көптеген шығармаларында қазақ халқының өзінің психологиялық қасиеттері, салт-санасы, әдет-ғұрпы жайлы айтқандары ерекше назар аударды. Ыбырай Алтынсарин педагогикалық әрі психологиялық еңбектерінде халықтық педагогиканың алатын орны зор. Алтынсарин мектепте татарша діни жаттамалы оқудың орнына балаларды ана тілінде оқытуға ерекше мән береді. Оларды халықтық дәстүр, аңыз-әңгіме, мақал-мәтел негізінде оқытып тәрбиелеуге ерекше назар аударып, өз хрестоматиясына, халық ауыз әдебиетінің материалдарына атап айтқанда жастарды ерлікке, өнерге, жақсы адамгершілік қасиеттерге баулайтын асыл үлгілерін көптеп енгізді. Ол да Шоқан секілді арнайы психологиялық еңбектер қалдырған жоқ, әйтсе де оның сан алуан ойға толы шығармаларынан оқу құралдары, хаттар мен жазбалары тағы да басқа қоғамдық және педагогикалық психология мәселелеріне орайласа айтылған көптеген қызықты деректер табылады. Ол қазақ балаларының өзінің кейбір ұлттық ерекшеліктерін көрсете келе, осы жайтты да оқу тәрбиесінде мұғалімдердің үнемі ескеріп отыруын қажет деп санады. Мәселен, оның өзі қазақ балалары үшін хрестоматия құрастырғанда осы жағдайда қатты ескергені байқалады. Профессор Тәжібаев Алтынсариннің Қазақстандағы педагогикалық ойдың пионері болды деп бағалаған. Кезінде Ыбырай Алтынсарин көптеген ұлттық тәлім тәрбие психологиялық педагогикалық мәселелерін кейіннен Абай Құнанбаев, Шәкәрім Құдайбердиев, Мағжан Жұмабаев, Халел Досмұхамедов сияқты жалғастар, тағы да басқа ақындар жалғастыра белгілі болды. Енді Абай Құнанбаев 1845 жылы 1904 жылдары өмір сүрген қазақ халқының ұлы ақыны, жазба әдебиетінің негізін салушы ғана емес, сонымен бірге ұлы ойшылы. Оның поэтикалық шығармалары мен ғақлия сөздері пәлсапалық, этикалық, эстетикалық, психологиялық және педагогикалық ой-пікірлерге толы. Абай Құнанбаев тәрбие мәселесіне үлкен көңіл бөлді. Ол адамның өсіп жетілуіндегі тәрбиенің рөліне ерекше тоқтала келіп, өзінің 19 қара сөзінде адам баласы туа сала есті болмайды. Естіп, көріп, ұстап, татып, естілердің айтқандары есте сақтап қана естілер қатарына қосылады деп айтқан екен. Абай сана сезімді тәрбиелеп жетілдірудегі қоғамдық ортаның рөлін материалистік көзқараспен түсіндіреді. Адамның жақсы жаман болуы, ақылды, ақылсыз болуы генетикалық негізге байланысты, ақ сүйек тұқымынан шыққандар ақылды алғыр болады дейтін буржуазиялық нәсілдік идеалистік көзқарасқа қарама-қарсы Абай адам мінезінің қалыптасу тәрбиеге байланысты екенін дәлелдеді. Ұлы ақын Абайдың педагогикалық көзқарасындағы басты нысаны атаның баласы болма, адамның баласы бол, жақсы көпке ортақ, пайдаңа еліңе, халқың тисін деген гуманистік ой-пікірді қуаттау болды. Оның жастарды тәрбиелеудегі педагогикалық көзқарастары дүниежүзілік педагогика классиктері Руссо, Дидро, Кант, тағы да басқа орыстың ұлы ойшыл педагогтары Толстой, Ушинскийдің ағартушылық ой-пікірлерімен қабысып жатыр. Абай ұрпағына оқу, өнер, білім, адамгершілік, әдеп, мораль мәселелері қазақ халқының рухани азығына сепкені
рухани азығына айналып отыр. Абай психологиядан арнайы еңбек жазбаса да, оның көптеген өлеңдері мен қара сөздерінен осы ғылымның сан алуан мәселелеріне байланысты ғылыми мәні зор, ерекше көңіл аударарлық, түрлі ой-пікірлер көптеп кездеседі. Ақын творчествосында психологияның негізгі мәселесі жан мен тәннің арақатынасы, адамның психологиялық даму жолындағы тәрбие мен білімнің атқаратын қызметі, сондай-ақ бала психологиясы мен қоғамдық психологияның жекелеген мәселелері де көрініс тапқан. Ол бұларды талдап талқылағанда адамның психологиялық өмірінің бір қыры мен сырына табиғи ғылыми тұрғыда түсініктеме бере қоймайды. Алайда Абай тұжырымдарының ауқымы мен тереңдігі оның әлем психологтарының еңбектерімен таныс болғандығын айқын дәлелдейді. Нақтырақ айтсақ, оның психологиялық көзқарастары Аристотель, Әл-Фараби көзқарастарымен астарласып жатыр. Абайдың психологиялық мәселелерге көзқарасы ең алдымен поэзия мен өнердің міндеті адам өмірін, олардың көңіл күйінің, іс-әрекетінің шыншылдықпен көрсете білу деген түсінігіне орай қалыптасқан. Оның пікірінше, ән мен музыка қазақ халқының өмірі мен тұрмысынан ерте заманнан ақ бері орын алып келе жатыр. Олардың сенімі де айнымас серігіне айналған дүниелер. Сондықтан өз тақырыптарында оларды талдауға баса мән берді. Абай қазақтың қоғамдық ой-пікірінің қалыптасуы, тарихында алғаш рет ақындық шабытты шақтың психологиялық астарына терең үңіліп, оны адам рухының ерекше күйі деп сипаттады. Әрі халықтың тәрбиенің бір құралы деп танды. Абайдың психологиялық мәселелеріне байланысты бізге жеткен пікірлері оның қазақ тарихына тұңғыш рет психологиялық терминдер жасауға талаптанып, бұл ғылымға қазақ тілінің аса бай сөздік қорынан бірқатар түсініктер енгізіп, осы жолда қазақ фольклорында тіліміздегі психологиялық ұғымдарды өңдеп, әрлеп, нақтылап, орнықтыра қоймай, сонымен қатар көшпелілердің психологиялық әлемі туралы өзіндік көзқарас жүйесін қалыптастырғанына тіреледі. Шоқан Уәлихан 1835-1865 жылдары өмір сүрген аса көрнекті ағартушы ғылым. Шоқан Уәлихан Құсмұрын бекетінде туған, 12 жасына дейін Шоқан Құсмұрында жекеменшік мектепте оқып, мұсылман дін ілімімен танысты. 1847 жылдың күзінде Шоқан омбы кадет корпусына оқуға түседі. Белгілі Достоевскиймен дос болған, Достоевскийдің өзінің хаттарында дос ретінде Шоқанға пайдалы кеңестер беріп, рухын көтеріп, оның алдына аса зор игі міндеттер қояды. 1853 жылы Шоқан кадет корпусын бітіргеннен кейін Сібір қазақ әскеріне қызметке жіберіледі. Көп ұзамай Батыс Сібір генерал-губернатор Гасфорд оның қабілеттілігіне баса назар аударып, 1854 жылы Шоқан оған адъютант болып тағайындалады. 1855 жылы Шоқан Уәлиханов омбыдан Іле-Алатау атауына дейінгі сапарына қатысады. Осымен біздің үшінші дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.